Түбінде қалып қалған қаймақтан бір нәрсе пісіріп жейін дедім. Біздің балалар басын бастайды да, аяғы жеңілмей қалады. Сіздерде де сондай ма? Осындай ашиын деп тұрған айран болса, соны да аласыздар да, үстіне сәл-пәл содан қосып, осылай араластырып қойып қоясыздар. Одан кейін бір жұмыртқаны алып, жарып, үстіне қантымызды қойып, жақсылап май қосып араластырып аласыздар да, бағана қалып қалған қаймақты салып жүреміз. Айтамда осындай қаймақ болмаса, кәдімгі жегіміз келіп кетеді, ал тұрса осылай желінбей қалып қалады. Содан кейін осындай айранымызды үстіне қосып жердін. Демалып қарай тұрайын, мияқта балапаным істеп жатыр. Сіздер де оған қолдау көрсетіп жеріңіздер. Осы баладан бір нәрсе шығайын деп тұр, аспазшы болайын деп тұр ма, мамасының көмекшісі болайын деп тұр ма, ең басты әйтеуір аман болсын. Осыны 10 минутқа осылай қойып қоямыз да, кейін осылай 2 бөлікке бөліп алдым. Сөйтіп жақсылап жайып аламыз. Негізі бұның атын хворст деп атайды, бір жерде құлақшын деп атайды. Енді әр жерде әртүрлі, бірақ өдәмі деген өте керемет және жасалу жолы өте оңай ғой. Осылай жайып аласыздар, кесіп жүресіздер, сөйтіп ортасында кесіп аласыздар да, бүйтіп сәл бұрап қойасыздар, менікі күшті болмай шықты, асық-басық істеген тірлік осы болады, себеп жанында балам жағаласып жатыр. Сосын майға алып осылай қуырып аласыздар, үстіне сахарный пудра сеуіп, әдемілеп чай іше берсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ал бізге ас болсын.